Сәлем, достар! Бүгін, мінекей, посылкамыз келді. Алты посылканы сіздермен бірге ашатын боламын. Біріншіден бастайық. Қараңыз, өте дутый болып келген, то есть упаковкасы өте мықты. Ішіндегісіне дым болмайды, значит. Ух ты, смотрите, бұл бейсболка. Айымға заказ берген болатынмын. Қандай керемет качествосы, өте супер. Бағасын мына астына жазып кететін боламын. Мынандай коробкада, коробкаға дым болмаған. Ал, ашайық. Қараңыздаршы, дым болмаған упаковкада. Бұл коляскаге арналған стакан қоятын және телефон қоятын мындай гаджет. Ух ты, өте керемет, сапалы. Пластигі да сапалы екен. Бұны мен сізге коляскаге қойып көрсететін боламын. Мынандай регулятормен мына колясканы ұстайтын жеріне қысып қояды ау деймін. И мына жері, міне, мягкий, стакан салғанға. И мында сотка саламыз. Так, мынау не екен? Бірақ ішіндегісіне, надеюсь, дым болған жоқ. Ішіне мынандай маска салып жіберіпті подаркаге. Бұл дейтін заказ бергенім порыды чистить ететін нәрсе, тазалайтын. Так, мындай насадкалар бар екен. Бұны мен сізге тестить етіп көрсетермін сосын. Вроде барлығы тап таза. Вот он работает. Бұның да бағасын жазып кетемін. Мынандай USB бар зарядтауға. Мына соңғысына басайық. Көбісі мынандай продавецтер купондар салып жібереді. Так, бұл Айымканың шорты, иә, уже ұнап тұр маған. И екі футболка. Бұның барлығын бір магазин заказ бердім. Размер 96, надеюсь. На вырос. Айымның бойы қазір 86. Материал хлопок. Мінекей, мынандай футболка. Шовтары жақсы. Кәдімгі магазиндегі футболка этикеткасымен. Бұ да сондай материалы. Дизайн, бәрі жақсы. Ух ты. Тым жақсы шорты, иә? Өте күшті. Качествосы да күшті. Хлопок ау деймін тоже. Джинсовый хлопок. Бұ да Айымға садикке алғам арнайы. Мынандай подарок салып жіберіпті. Мінекей. Кішкентай рюкзак. Арнайы садикке. Качествосы жақсы. Замоктар істеп тұр. Мінекей, ішінде қалтасы бар еще. Керемет. Маған ұнады. Ух ты, қандай керемет. Мінекей. Качествосы біздегі, мен осы бізде Астанада бір магазин бар. Сол жақтан бұрын алғанмын сандалилар. Бірақ дәл сол сандалиларды Китайдан 3-4 есе арзан тауып алдым. Мына бейсболкамен арнайы алғам. Қалай? Мына жері аяғын ұрып алмасқа жақсы. И вот вторая. Осындай. Соңына дейін қарағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.